Нұрсерік Тәуекелов, «Хан Тәңір хаты». Тауға барып, тауға барып, көкке ұшып кетсем бе екен, ұстап алып қыранның қанатынан. Мұқағали Мақтаев. Адам өзі көреді екен түсті де. Шыққан екен бүгін таудың үстіне. Көктөбенің кең аңғары, күн суық, кенет тоқтап қалған сынды тіршілік. Қарсы алдымда қарға оранған Алматы. Қаһарлы бұл сұлулықта бар ма ақы? Тағылымды тағдыр бер деп құдекем тау басында тәуап етіп тұр екем. Шаңқ етті де аяқ асты бір дыбыс, шартарапты шарлап өтті түрлі құс. Ұстап алып қанатынан қыранның, ұшып кеттім, мен де қыран шығармын. Көктөбеден ұзақ самғап жол жүрді, Алатаудың құзарына қондырды. Ғажайыпқа болдым, шіркін, көрермен, хан Тәңір тұр көмкерілген өлеңмен. Қыранның бір қауырсыны қап кеткен, қалам болып шыға келді әп сәтте. О, Алматы, арманбысың құс тектес, поэзия патшалығы іспеттес? Денемдегі құс төсеніш түсті де, ауыр ойды көп жамылдым үстіме. Ұға алмаппын жетпегені жетенің, сол қыранның Мақатаев екенін. Тәуекелов солай көрді, көрді солай атасын. Алған екем сонда атам батасын. Кеңсай жақтан тауып ақын қабірін, бағыштадым бірер сүре жарығын. Көкбөрідей ту етіп көк аспанды. Арман жолым Алматыдан басталды. Тәңір көктен ұсынғасын қаламсап, таңғаларлық жыр жазайын, адамзат.